Деркөл ауылының үш тұрғыны ұрылардың әрекетінен зардап шегіп келген. Орал қаласының полиция басқармасына деркөлдік тұрғындар мүліктерінің қолды болған жөнінде арыз түсірген. Анықталғандай, белгісіз адам саяжай үйлеріне еркін кіріп, әшекей бұйымдар, құрылыс заттары, велосипед, азық-түлік және жеке мүлікті тонаған. Құқық қорғау органдары жедел іздестіру шаралары аясында Бәйтерек ауданының 34 жастағы тұрғынын ұстап анықтады. Күдікті өз ісін мойындады. Ұрланған заттардың жартысын сатып үлгерсе, кейбір заттар тәркіленді. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті Орал қаласының полиция басқармасы уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Ұсталған адамның қылмыстық әрекетінің барлық фактілері анықталады.